Кейбір жандар үшін қыстың қақаған аязында мұз ойып балық аулау еркеннің ермегі деп ойлар. Бұны тек балықшылар ғана түсінеді. Тіпті қаңтар ақпан айлары олар үшін мереке деуге болады. Себебі бұл уақытта көлдерде мұз қалындай түседі. Мейлі қақаған аяз болсын, балықшылар үшін түк емес. Жалпы балық аулаудағы әсерді, ондағы демалысты бір сөзбен айтып жеткізу қиын. Ал оны сезініп түсіне білу үшін сізге бір рет болса да көлге келіп қармақ салып көруге кеңес беремін. Армағайын, эфирде Олжа хабары. Аздаған үзілістен кейін өздеріңізбен қайта қауышқаныма қуаныштымын. Біз бүгін әдеттегідей шығармашылық тобымызбен бірге Талғар ауданына қарасты Жалғамыс ауылындағы балық аулау орнына келдік. Осымен бұл көлге екінші мәрте келуіміз. Алғаш келгенімізде балықшылар арасында жарыс ұйымдастырылған еді. Естеріңізде болса, біз ол кезде қонақта болып қайттық. Енді бүгін өзіміз мұз ойып қармақ салып көрмекпіз. Олай болса, арнамыздан алыстамаңыздар. Әпс, мәне деп бастайық. Алдымен мұз ойып қармақ салмас бұрын көлдің иесіне жолығайық, мән жайды білейік дегендей. Әні өзі күтіп тұр екен. Ассалаумағалейкум, сәке. Уағалейкумассалам. Қалайсыздар? Қош келдіңіздер. Аман есенсіздер ме? Аллаға шүкір, жақсымыз. Біз тағы да келіп қалдық өткен жолы. Жақсы. Жарыста құры қонақ болып қайтқан едік. Осы жолы енді өзіміз қармақ салып бағымызды сынап көрсек пе деп жатырмық. Бәрекелді. Қош келдіңіздер әрине. Қазір өздеріңіз көріп отырғандай балықшылар ақында уақытында үйреніп жатыр. Иә, бүгін демалыс болғаннан кейін ме? Он 20-ға жуық балықшылар отыр екен, иә? Иә, иә, қазір. Алды балықты ұстап үлгерген сияқты ғой. Ұстап жатыр ақырындап әйтеуір. 5-5-тен 10-10-дан. Соңғы рет көлге қашан балық жібердіңіздер? Қандай? Соңғы рет осы бір 3-4 күн бұрын балық жібердік. Жаңағы хан балығын жібердік. Сары түсті, янтар не дейді. Сол сары түсті балығымызды жібердік. Бәрекелді, алтын балық дейсіз ғой. Алтын балық, иә. Бұйырып қалар бүгін бізге. Бақтарыңызға қарай, иә. Бүгін бір ұстасаңыздар өздеріңіз ұстап көресіздер қандай екен. Мұздың қалыңдығы қалай болып жатыр қазір? Қазір енді мұздың қалыңдығын қорқатындай емес, 40 сантиметрдей бар. Қазір міне балалар тесіп жатыр, байқасаңыздар тесу оңай емес. Қорқатын ештеңе жоқ. Күш керек сияқты, иә? Иә, енді мынандай қалыңдықта негізі ауыр техника жүреді дейді, енді оқығанбыз, алдында қарасақ қорқатын түгі жоқ. Оңтүстікте бүгін ғана күн жылы отыр ғой, біз ауыл солтүстіктен суықты емес жылылық деген сияқтымыз. Айтпаңыз, иә, сіздер келіп бүгін күніміз жылып кәдімгідей. Кеше мысалға кеше қатты жел болып қатты балық аулайтындай мүмкіншілік болмады десе, бүгін міне өздеріңіз келіп кәдімгідей. Қазір қандай балықтар түсіп отыр қыста? Қазір енді көбінесе хан балығы түсіп жатыр, форель балығы. Содан кейін біздің көлімізде жаңағы осетр балығы бар дегенбіз, бірақ енді оны әлі ешкім түсіп алмады. Негізі бар, иә? Негізі, иә, көбінесе жалпы түсіп жатқан қазір хан балығы. Бұл енді жаңағы бекіре балығы, өзіңіз айтпақшы, қармаққа сирек түседі ғой бұл. Бекіре балығы, иә, ауланбай деген, иә. Оған бір өзінің ебін табу керек. Содан кейін жаңағы алабұғамыз түсіп жатыр.
окун деймиз го. Иә. Окун түсүп жатыр. Көбүнесе кыстагы активный балыктардын бири осулар. Кан балыгы. Окун. Бәрекел сәке, онда рұқсат болса бизде осы бир жерден орын таңдап отырайык, муз ойып, кармак салып көрейік. Бәрекел, балыктарыңызды сынап көріңіздер. Аға, жарайды. Бұйырған аласыздар енді. Иә. Мынау жаққа барып отырмыз. Қаланың құмғуы тірлігінен жыраққай кетіп, табиғат аясында демалғанға не жетсін. Әсіресе, балық аулау болса тіпті тамаша ғой. Бұл көлдің ең терең жері 5-5,5 метр болған. Қазір біз ортасындамыз. Бағана сәкең айтқан, қазір мұздың қалығы 40 сантиметрдей болды деп. Тексеріп көрейік. Біздің бұрғымыз мұны. Абылай осы жерге отырамыз ба? Мына жер ортасы қойдың көрдің, терең жеріне. Балықшының бұл бұрғы, балықшының ең басты құралдары. Бұрғы болмаса, әсіресе мұз қалың кезде ойып, тесу мүмкін емес. Енді басқа бірдеңемен ұрып жармасаңыз, оның өзі қауіпті. Мұз одан бетен жарып жіберуге болады. Сондықтан бұл бұрғы қысқы балықта ең керек құрал. Әлбетте қарапайым әуесқой қармақ балықшының. Қаз алдымен мұз ойған, сосын сіздерге көрсетем. Апс, мәлет. Бастайық осы бір көлдің ортасы, терең жері осы жерде ғой деймін. Көрейік. Әжепте өр күш керек екен. Арасында да қалың екен. Түсті. 40-50 сантиметр бар шамасы. Қазен жан-жағы қарын тазалайық. Бізге бір шөміш керек. Қаз шөмішімді алып қойдым. Жақсылап тазылап алайық. Бұл да бір керек құралдың бірі бұл. Ожау дейміз, шөміш дейміз. Мұздың жақсылап тазылап алу үшін қысты күні енді қолымен тазыламайсыздар ғой. Сондықтан бұл құралды міндетті түрде керек. Оғы, мұздың қалыңдығы кәдімгідей 40-50 сантиметр бар. Құрбалайық біреу, қалғандарын ойамыз. Отырғанымыз қадан қайлы. Мұны әуесқой балықшыларға арналған қарапайым қармақ біздің. Қысқа, бағасыз да қымбат емес. Мен кәдімгі бауымыз. Қателеспесем. Батырғышымыздың салмағы 5 грамм екен. Басындағы ілмегімізді міне осындай көлемде болды. Батырғыштан шамамен бір 20 сантиметр артық ілмектілсек жеткілікті екен. Оған енді біз бүгін хан балығына арналған мынандай. Қазір енді хан балығы жақсы жүріп отыр екен. Балықшылар да сол тек хан балығын аулап отырған сияқты. Осыдан 3-4 күн бұрын бұл көлге янтарлық алтын түсті хан балығын жіберген екен. Олай болса, алтын балық бізге де бұйырып қалар. Енді балықшылардан естіп білуімізше, мына хан балығына көбіне осы ірімшіктің иісін беретін, ірімшіктің дәмін беретін осы пастаны қолданады көбіне. Осыны қазір
домалақтай аламыз, міне бармақтай ғана тілімін кесіп алсақ, оны домалақ қып алақанымызбен әбден домалақтап аламыз да әлмектің басын әлеміз. Баудың ұзындығы шамамен 2 метр қылдым. Мына түртіп отқан сияқты ма? Жоқ, әлде маған. Солай көрінді ме? Қаз қоқпайық белгілі болды. Егер келесі ап қармағымызды қапса, бұл жақсы ғой. Жақсылыққа жоруға бола адамда. Бүгін ауырайды керемет топтар. Кеше боран болды дейді, дауыл болды дейді, қарыш шығымдады дейді. Бүгін мүлден басқа ауырай, керемет. Күннің шуағы ағандай, тамаша. Нұрын шашып тұр. Бұндай ауырайда жауырамайсың. Балық аулау өте қолайлы десе болады. Анда бір кішірек бауырымыз арнықта отырып барып тұрып. Ауай батыр. Жасың неше дей? 9. 9 жасың ба? Немес тоғысын? Бесіне. Жылтырауықпен бе? Да. Қан балығына? Да. Сабақ қайда? Сабақ демалыс. Бүгін демалыс қой? Шенбі. Онлайн рахат болды сендерге, е? Осы уақытында істеп көлге балық аласың. Қанша болды балықпен әуестеніп жүрген? Менің ба? 4 жылдай болды. 4 жылдай болды ма? Қандай балықтар ұстадың? Жылан балық ұстадым, сазан. Қан балығы және де оқын мен қараштым. Кім үйретті? Өзің үйрендің бе? Өзің қызықтың ба? Әкем үйреткен. Әкем үйретті ма? Басында қызық бетін мен болқан. Қазір өзің қарма қалып келе бересің ғой деймі? Иә. Осы жақын маңайда тұрасың ғой деймі? Иә, ол ана үйде тұрамын. Ана аяқта. Көлдің жағасында тұрады екенсің ғой. Иә. Қалай қой болсайды, көлдің бетіне қарай жүгіресің. Иә. Бүгін балық ұстадың ба? Қанша уақыт болды отырғаныңа? Мен ба, 1 сағат болды. Есімің кім болады? Есімім Сырым. Сырым? Сырым, жарайсың. Қайсы жылтырауықты көрсем болады ма? Қандай жыл? Балық төртеу ме өзі? Қауып отыр ма? Жаңа бір лес тартқан. Мынандай жылтырауыққа, иә? Иә. Бұны мен жалпы бұған дейін ұстап па едім? Иә, ұстаған. Менде де бар, қазір біраз деген осыны салып байқап көрмесе. Есіп салып қоясың. Қармағыңды түртіп тартып отырасың. Да. Бүгінді кәрі ұстаған жоқсың ғой? Жоқ, бүгінгі ұстаған жоқпын. Қазір егер балық түсіп отырса, бізге айта көрейік қандай балық ұстағаныңды. Жарайды. Көрші отырған балықшыларды барып көрейік, қалай болып жатыр екен. Бізді әзірге тыныштық, қармақтар өнсіз. Келгенімізге де көп болған жоқ. Жарты сағаттың айналасында болды. Мынаяқта балықшылардың арасы көп екен бар. Танысайық. Жиналып жатырсыз ба? Орнын көріп жатырсыз.
Где? Мысалы. Балк алмадыңыз ба? Сатыңыз ба? Где, бар ба? Шелекке жол жина қойыпсыз ба? Ана, мына алтын балк қой әлгі. Янтарын мен, янтарын. Қанша уақыт болды келгеніңіз? Атаң жеттен бері отырсыз ба? Бір 15 шақтысы бар екен ғой. Қазір енді болды қайтып баратсыз ба? Түйені барады. Неге сатыңыз ба? Бақаның пастысы. Сары пастысы. Шабақтан атысқан ба? Ағам шалақтарды талып кепті өзімен бірге. Бағыз бағыз шығын. Ала бағасы түсті ма? Жоқ. Түспеді ма? Әлік бастаның қайтырын қолданы өтсі. Өзер өтші салып отырын, жәзірге тұрш. Сіз қайсын салып? Түспеді ма? Бастаның қайсын салып? Сары, сары. Сары ұрымшық па? Е, е, сары, сары. Тағы икраға түсіп атыр. Икраға? Е. Олдырғана түсіп атыр ба? Әлмектің өлшемі қандай сізді? Сон. Ал. Мынау. Жоқ, күлчөктің размері. Мынау да болсын, ұзғасын. Кешкентай күлчөксіз. 8 номер. Осыған түсіп отырмыз деп? Е. Бізге де қазір болмаса әлімек алып сұрып көрмек, бізден сәл үлкенірек. Ассалаумағалейкум. Қалай балық тарта ма? Е, ақырындап тарттық. Сізді жылтырауыққа? Е. Ресін ая көріп отырсыз ба? Е, резина. Мына силикондық екен? Е, резина. Оның өзің бір өзгеше бір иісі бар еді ғой. Қапты ма бұған енді? Қапты, біреуі ұстадым оған. Қайсысы? Балықтарсыз ба? Сізде бір. Екі шөйін оны аулапсыз ба? Кегеніңіз қанша уақыт болды? Көп болды ма? Екі сағат. Екі жарым сағат. Әрімшек кеші пастаға түспеді ма? Ағамызға балық түсті ғой дейді. Ассалаумағалейкум аға. Алыстан байқап қойдық қой сіздің қармағыңызды тапқан. Жүгіріп келдік қой. Неге түсті екен? Паста ғой, паста. Әрімшек қойдым е? Баста сүсіп қат әлмекті алып шықтыңыз. Аба! Жығысты осына ағайын бізге. Бұл кісілерге де келгендеріне көп уақыт болды. Екіншісін аулапты. Бізден кетіп қалды қазір. Қармағымызды да түртіп жатқан шығар. Бірақ көл мен, көлдегі адамдармен танысып, амандасып дегендей. Мән жайды білейік. Кешкейдің уақытымыз бар. Үлгілеріңіз. Бізге де бірдеңе бұйырып қалады.
Здравствуйте. Здорово. Есть поклевка? Да, вот одну золотую поймал, одну. Где-то. А янтарская вот эта, которая? Да. Три штуки. Вон. А сколько времени прошло? Так, когда вы приехали? Что у меня? Полдевятого, наверное. Ого. Мына мына янтарлык алтын түстө хан балыгы. Негизги кадимги тау сууларындагы хан балыгынан айырмашылыгы жок. Тукумы да бир, албырттар тукумы. Мунун түсүндө гана айырмашылыгы. Кээбир балыкчылар, мамандардын айтымына караганда, бул хан балыгы мекендеген жерине карай түсүн өзгөртүп отурат экен. Ал энди кээде бир тагы бир пикирлерде бул янтар тукумун будандаштыруу аркылуу жасаган деп те жатат. Счастливо, удачи. Тагда бир 3-4 кармагыбызды курукпайык. Азырге алгач курган кармактарыбыз өнсүз тартар эмес. Азыр энди жылтырак менде көрөбүз. Әзірге тұныштық жайлап тұр. Жылтырауықты да салдық. Балықтың олдырығында пастамызды да бәрін салдық. 7-8 қармақ құрып қойдық. Көлдің төменгі бөлігіне қарай алып келдік. Жоғары жақта отырғанымызда ешқандай да бір нәтиже болған жоқ. Айналамыздағы балықшылардың барлығы олжалы болып жатыр. Біз де қазір енді орын ауыстырдық қой. Бұл хан балығы деген жыртқыш балық. Ана айтып кеткенде балықты аулау үшін еңбектену керек, қалай біраз ізденіс керек, мынандай ойықтарды ауыстыруға тура келеді. Хан балығының қияметі. Мынандай бір қулықты көріп алдық балықшылардан. Мен тәжірибелі балықшылар бұны білетін шығар. Білмектің басына мынандай пенопластты қойсақ, одан кейін бір екі үш уылдырығымызды іліп алады.
Біреуін олдырып салайық та, жіберек суға екіншісіне пастамызды саламыз. Байқасаңыздар, мына жақ терең екен. Шамамен 3 метрге барып қалады. Мына әлі түсіп жатыр. Кейде балықшылар арнайы тіреуішті сатып алмай, мен мынандай қолдан жасап алады. Қолдан бір ыңғайлы екен. Артық шығынданбаймын десеңіздер, осылай істеуге болады екен. Не салдыңыз бұнда? Бұнда ма? Икра салдым. Алғашқы олжаңыз құтты болсын. Неке құрметті көрермен, таңнан күткен олжамызды қолға түсірдік. Біздің шығармашылық тобымыздың мүшесі Мәулен ағамыз алғашқы болып ұстады. Басталған сияқты ойын, балықтар қолды. Басталды, енді жүрді ғой, балық. Бұйырса ұстаймыз әлі. Қалам, сен қармағыңа түсті ма? Иә, түсті. Жақсы түсіпті. Не салдың саған бағаш? Сен салдың. Қасты. Оға! Оға, жарайсың, бәрекет сырым. Батыр екенсің ол? Манда алтын түстеден ұстапсың ол. Қарыңыз ашқандай керемет, е? Алтын балық ұстағанда тілегіңді айттың ба? Иә. Не айттың? Ең бірінші ұстағаным. Ең бірінші ұстағаным осы болды ма? Иә, көп болды. Үш тілегіңді айттың ба? Орындадың ба? Орындағаннан кейін жібере салмадың ба қайтып? Өлтіре сақтадым. О, мынау төменнен жүзіп қойыпты мен тілеуін құрғым. Сөйтеді. Қалқай бір ана. Жаңа қайшымен еті бір екен. Қайшына келді. Қалқай. Мінекей өздеріңіз көргендей, біздің жүргізушіміз Еркін ағаның да қанжығасы майланды. Әзірге мен де тыныш. Аздап көңілімде түсе бастады. Менікі қызғаныш емес, бірақ Ренжі ұрдың. Қызмет кешке дейін уақыт бұл. Қармақтарым бәрін құрып қойдым. Пастаны салдым. Уылдырықты салдым. Шылаушынды да салып қойдым. Ақ құрт қайдыны да салып қойдым. Үнсіз қармағым. Енді қазір мына соңғы ойған жеріме жылтырауық салып көрейінші деп тұрам. Мына бағанан бері қолданған жылтырауымды ауыстырам қазір. Бәрі қап осы да болуы мүмкін. Деп өз-өзімді жұбатып қояйын енді. Бұның орнына мен қазір жаңадан алған мынандай жылтырауығымды салып көрмекшімін. Қызыл түсті, қара түсті, жасыл түсті. Әй, осы жолы. Қанжыған пайдаға. Бұл балықтың осымен қызық қой. Білеме, ізденісте отырасың. Еңбектенесің. Жаға ауыстырасың. Орын ауыстырып дегендер. Таңнан бері әкеп жүрміз. Көлді айналшықтап. Айналамдағы барлығына, әртестерінің барлығына қанжығаларын майланды. Ушла золотая, ушла. Золотая была. Ну ладно, ничего страшного, хоть кто у вас клюет.
Bakasın ha. Әні, елдің қармақтары қармақ, біздікі білмейді, не міне екен. Айналамдағын барлығын қаншыға смайлынан болжалы болып жатыр. Кеш қарая түсті. Бүгін менің қармағыма балық ілік бет. Есесіне шығармашылық тобымыздың мүшелері үш балық ұстады хан балығын. Айналамыздағы балықшылардың да қанжығасы майланды. Енді бұл балықтың заңдылығы бірде бар, бірде жоқ. Оған еш ренжи алмаймыз. Бұл заң солай. Олай болса, демалысымызды аяқтап, жолға шығайық. Құрметті көрермен, біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі кездескенше, сау-саламатты болыңыздар. Қой, ақырында жиналайық, абылай.